Қазірде еліміздің демографиясы күн санап өсіп келеді. Соған орай бала тәрбиесіне баса назар аудару негізгі талаптардың бірі болып отыр. Ал қаламыздағы мектепке дейінгі тәрбиелеу орталықтарының қатары аз емес. Олардың жұмысымен әр бағдарламамызда арнап таныстырып отырамыз. Дәл осындай білім беру орталығының бірі Айгүл бала бақшасы. Мекеме 140 орындық. Бүгінде 135 бала тәрбиеленіп отыр. Бала тәрбиесі тал бесіктен басталады демекші. Баламыз бала бақшадан бірінші білімін алып, онан тәрбиесін алып жатса, тіпті жақсы болады. Үйінен алған тәрбиесі, ол ата-ананың тәрбиесі, мейірімі. Бізге келгенде, мынау білім жолының ең бастапқы сатысы деп ойлаймын. Осы жерден өзінің бастапқы сатысын тамаша аттап шығатын болса, мектепте білім жолын одан да жоғарыдан бастап көреміз деп ойлаймын. Әр келген бала үшін қуанып отырамыз. Ағаш түзі өссін десең, бұтағын қисайтпа дейді. Сол айтпақшы, баламыз түзу, тәрбиелі, білімді болсын десек, осы балабақшадан бастап білімімізді, бар ой жігерімізді осы балаларға арнайық. Я, мекеме басшысы Гүлмира Төрежанованың өзі балажан екенін сөзінен аңғаруға болады. Тіпті әр топтағы тәрбиеленіп жатқан 25 баланың есімін де жатқа білетінін көрінеді. Қол астындағыларға да өз балаларындай қарап, жылы қабақ танытатынын аңғартты. Ашылғаны 2006 жылдан бастап ашылды. Мен сол жылдан қараша айынан бастап меңгеруші қызметіне келдім. 2007 жылы қаңтар айынан бастап балдарды қамтып, осы жерге 4 топ ашып, 100 бала тәрбиеленді. 2012 жылдан баста балапан бағдарламасымен 2 топ қосылды. Қазіргі таңда 135 бала тәрбиеленуде, негізі 140 орындық балабақша. 140 орындық балабақшада қазіргі таңда 135 бала тәрбиеленуде. 6 тобымыз бар, 20 педагогымыз бар. Ол педагогтардың ішінде бірінші категориялы мұғалімдеріміз, педагогымыз 6-тау, 10 педагогымыз 2-ші категориялы педагог. Орталық қазірде 3 тілде білім береді. Одан өзге медбике, психолог бөлмелері де толық заманауи талапқа сай қызмет атқарады. Бүлдіршіндерді күніне 3 мезгіл ыстық тамақпен қамтиды. Сондай-ақ мекемеде қазақ халқының ұлттық салт-дәстүрлері, ұлттық болмысы кеңінен насихатталады. Қызмет атқарған әрбір маман бүлдіршіндердің сыңғырлаған күлкісінсіз ешқашан жұмыс жасаған емес. Әрбір балаға өз балаларындай қарап, олардың ел мақтанышына айналуларына үлес қосып келеді. Солардың бірі Гүлжан ханым. Ол әр таң сайын өз тобындағы бүлдіршіндерге қарай асығады. Себебі өз тәрбиеленушілеріне деген сезімі мүлдем ерекше. Осы Айгүл бала бақшасында 7 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмын. Мен гүлдер тобының тәрбиешісімін, екінші кішілер тобы. Бұнда 25 бала бар. Барлық бала өте дарынды, сабаққа деген ынтасы жақсы, өздерін жақсы жағынан көрсете біліп жүр. Осы топта мен жұмыс істеп жатқаныма өте қуаныштымын. Әр бала өзім баламдай көремін. Олардың әрқайсысының орны мен үшін ерекше.
Жұмысқа мен келерде азандат күнде таңертең құлшыныспен балаларды көрем деп, осыларға бірдеңе үйретем деп, тәрбие берем деп құлшыныспен келемін. Мен өз балдарымды өте жақсы көремін. Сонымен қатар мұнда спортқа жаны құмар балаларға да жақсы жағдайлар жасалған. Одан өзге биылдан бастап орталық ғимаратына көгілдір отын жүйесі іске қосылған. 2006 жылдан бері қайта қолданысқа берілген орталықта бала санының төмендегені әлі орын алмаған.